Осыдан бір жыл бұрын ашылған Айгөлек жеке меншік балабақшасы бүгінде мемлекеттік тапсырыс бойынша бүлдіршіндерді мектепке дейінгі біліммен қамтуда. 75 балаға шақталған тәрбие ошағының педагогикалық құрамы негізінен жас мамандардан құралған. Өйткені жастар ізденімпаз, инновациялық технологияларды меңгеруге құштар келеді, дейді балабақша директоры. Бүгінде ол мемлекеттік бағдарлама аясында 2 бірдей жас маманды әлеуметтік жұмыс орнымен қамтып отыр. Мы предоставляем 2 рабочих места. Мемлекеттік бағдарлама аясында, яғни әлеуметтік жұмыс орнымен қамту бойынша, біз 2 тәрбиешіні жұмысқа қабылдап отырмыз. Олардың біреуі орта арнаулы, екіншісі жоғары оқу орнын жаңа тәмамдаған жас мамандар. Сондықтан еңбек өтілдері жоқ. Олар наурыз айынан бастап жұмыс істеп жатыр. Өз қызметтеріне жауапты, өз деңгейінде атқаруда. Аз уақыттың ішінде жұмысымызға сіңісіп кетті. Біз оларды алдағы уақытта тұрақты жұмысқа қуана алатын боламыз. Өйткені олар жас болса да бізге қажет мамандар. Өз істерін жақсы біледі. Әрине, әлі тәжірибелері аз, бірақ оларға біз үміт артып отырмыз. Өйткені олар оқып білуге, үйренуге құштар жандар. Мемлекеттік бағдарламаға жұмыспен қамтылған маманда жұмыс беруші де риза. Балабақша директоры жұмыспен қамту орталығымен әріптестікті әрі қарайда жалғастыратын боламыз, дейді. Ал жұмысқа қабылданған жас маманның бірі Әсем Сәдуова болса, алдағы уақытта тұрақты жұмыспен қамтылатынына қуанышты. Закончила педагогический. Мен тәрбиеші мамандығы бойынша гуманитарлық техникалық колледжін тәмамдадым. Өзімнің мамандығым маған қатты ұнайды. Жұмыспен қамту бағдарламасының арқасында мен сүйікті ісіммен, яғни бала тәрбиесімен айналысудамын. Орталық мамандарына әлеуметтік жұмыс орнымен қамтыған үшін көп рахмет. Мен алдағы уақытта жоғары оқу орнына түсіп, білімімді арттырғым келеді. Өйткені мақсатым мектепке дейінгі білім беру бойынша әдіскер болу. Ал қазіргі ұжымым мені жылы қабылдады. Тәжірибелі мамандар ақыл кеңестермен бөліседі. Бүгінде Ақмола облысы бойынша нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында 566 азамат әлеуметтік жұмыс орнымен қамтылған. Бибінұр Амырханқызы, Бауыржан Смағұлов, Көкше, ақпарат.